Сәлем, достар! Сәлем, балалар! Өнертапқыш бағдарламасының кезекті 11-ші бөлімін бастаймыз. Бүгінгі бағдарламамызда тапқырлығымен, алғырлығымен көзге түскен ғарыш тобы, яғни Айару, Мазғұт және Арнұр. Және де креативті идеяларымен алға оза шапқан самғалықтар ол біздің Жаңғылай, Ахмет және Рамазан. Балалар, көңіл-күйлерің қалай? Жақсы! Балалар, бүгінгі тақырыбымыз ол жалпыландырып көру әдісі. Жалпы жалпыландырып көру әдісі қалай болады екен? Міне, біз сіздерге қазір осы студияда тұрған сағаттар арқылы көрсетіп бере аламыз. Мысалы алатын болсақ, мына сағатты үлкейтіп, немесе кішірейтіп, немесе жалпыландырып көрсек қалай болады екен? Толығырақ бейнесюжетке назар аударсақ. Заттарға қолданылатын жалпыландыру әдісі белгілі бір заттың көлемін, ауданын, пішінін үлкейту немесе кеңейту болып табылады. Мәселен, өте ұсақ бөлшектерді ұлғайтып көрсететін лупа пайда болды. Микроорганизмдерді зерттеу үшін микроскоп жарыққа шықты. Сағат нағыз жалпыландыру әдісінен туындаған үлкен сағаттан қол сағатқа айналды. Даусыңыздың алысқа анық естілу үшін айғайлаудың қажеті жоқ. Ол үшін дыбыс ұлғайтқыштың ойлап табылғанын білеміз. Кішкентай түйреуішті үлкейту арқылы жасалған киім білгіш үйдің сәнін келтіреді. Достар, негізі жалпыландыру әдісінің қолдан саясы өте кең. Оны медицина саласынан да байқасақ болады. Мысалы алатын болсақ, бір дәрінің өзі бірнеше аурудың емін жазады екен. Достар, осы жалпыландыру әдісі бойынша тапсырмаға көрсек қалай қарайсыңдар? Жақсы, иә. Дайынсыңдар ма сендер? Иә. Дайынсыңдар ма? Иә. Менде бір ерекше дерек бар. Соны баяндап болған соң тапсырманы айтамын. Сол себепті мұқият тыңдап алыңыздар. 18-ші ғасыр Англия Жен есімді келіншек күн сайын жіп иірумен айналысатын. Бір қолмен жіп иіргішті айналдырады, екінші қолымен ол жіпті ұршыққа орайды. Таңнан кешке дейін еңбектенсе де істеген ісі мардымсыз еді. Мұны көріп іштей ашынған жұбайы жұмысты жеңілдетудің тәсілдерін қарастырады. Талай ізденіп бір уақытта 8 ұршықпен жіп иіретін Жені жіп иіру машинасын жасап шықты. Кейін жіп иіру машинасындағы ұршықтың санын 80-ге дейін арттырып, 10 есе көп өнім алды. Дәл осы жіп иіру машинасы көп уақыт өтпей-ақ танымалдыққа ие болды. Бұл осы күнгі жіп иіру машинасының алғашқысы еді. Ал енді балалар, бүгінгі тапсырма күнделікті өмірде қолданып жүрген белгілі бір затты үлкейтіп, жалпыландырып, жалпы өздеріңе тиімді бір өнертабыс ойлап табуларың керек. Екі топтың алдында түрлі бұйымдар тұр екен. Достар, сендер дайынсыңдар ма? Иә. Олай болса, осы жалпыландыру әдісі арқылы заттарды пайдаланып, бір ортақ бұйым жасап шығаруларың қажет. Жақсы ма? Иә, жақсы. Біреу ғана. Ендеше қай топ осы сайыста, осы бүгінгі бағдарламада оза шабады екен, оны барлығымыз бірге анықтайық. Ендеше тәлімгеріміз балаларға сәттілік деп қояйық. Сәттілік балалар. Рахмет. Жалпыландыру әдісіне дәрі-дәрмектерді де жатқызуға болады. Химия ғылымдарының докторы Рахмадиева Сұлукен Биғалиқызы сүттіген деп аталатын шөпті көп жыл зерттеп, бұраққа қарсы дәріні жасап шықты. Ол өзінің сүттіген жөндегі зерттеуін кеңейтіп, 3-10%-тік сүттіген мас сияқты көптеген препараттар, капсулалар тағы басқа дәрілер жасады. Сұлукен апайымыздың жасаған дәрілері тек раққа қарсы ғана емес, ісікке, жараның асқынуына, бактерияға қарсы тұратын ерекше қасиетке ие. Жалпыландыру әдісі бұған дейін үйренген тәсілдердің жиынтығы іспеттес, сондықтан тапсырма балаларға қиындық тудырмас анық.
Самға тобы сендер дайынсыңдар ма? Иә. Ал ғарыш тобы сендер ше? Иә. Жақсы. Самға тобы сендер не істедіңдер? Бұл тақтаны сүртетін губка. Егер тақтада бірақ шаң болса, оны дереу осымен сүртуге болады. Тағда оны жерді де шаңды да сүртуге болады. Керемет. Яғни жалпыландыру әдісі арқылы бұл жерде балалар оның көлемін үлкейткен екен. Иә. Yeah. Ғарыш тобы сендер не жасадыңдар? Біз топпен бірлесіп осындай зат істедік. Бұл бірінші мысал, бұл менің сөмкем. Екінші мысал, бұл ағаш пен дөңгелектің қосындысынан жасалған құрал. Бір кішкентай сөмкені жалпыландырып, үлкен сөмке қылдырып жасап шықты. Оны маған көтеру қиын. Сондықтан да осы құралды жасадым. Оны мен сөмкені алу, сап тасу оп оңай.